Арақ ішмәслік, ұчаққы ұтын, қазанғы көш, дастыханғы нан, дөләткі дарамет, әмянғы пұл, тәнгі күч, күчіғы кейім кечек, меніңгі әқіл, айлығы параваллық бәкшетеді. Би Франклин. Әмді, Нәсірдің Хафиз әпендінің арақ вән намыратлық намлық мақалысына аңылтымыз. Бізді мәслік, пәслік, İçtim şarap, buldum harap deydigan gepler bar. Meyli bu gepning ilmi asasının kançilik buluşdan qat'i nazar, daim araq içip mashhoş yuridigan adamlarının ailesi de jidal qurmaydı. Çünkü tapqan tergini araqdan aşmaydigan bundaq adamlarda ne ailenin gemi, ne ballarının terbiyelenişigi köngül bölüşdan direk bolmaydı. Ulanın ailesinin namaratlık, Көңіл ауырқы көтірілмегендің сұрт, құтынлары, балылары вән ұрық тұққаларыны баш көтіріп, үйренмейдіған қылып қойыды. Нәтижеде балы тозыйды, құтын рәнжейді. Ұрық тұққан вән дост бұрадарлар нері қачыды. Арақ кәшілік түпәйлідің айлыды үзбәрген әрқыл қиыншылық вән бесімла Рошен халда анының психикси вән рои дүниясығыны тәсір көстіп, саламәтлікіні ایغر درجه زیان کشیده دو. بوخل ترمش عادتی طبیعی حالدا آشی عائله دیکی اقتصادی üzükçülük و نامراتلیکنی کلترک چکرپ عائلینن بزولوش و ویران بولوش او ترکی بولادو. وقتنن ölçüşü bilen عائله دیکی نامراتلیک و روی جهتی زیبلیک اوندق کیشلرنی شکلشتیریپ ادب اخلاق شرم حیا دیگرلردن حتا آدمیلیک طبیعتدن یراقلاشتیریپ Ештімегі пәрва қынмайдыған бізән ғалетті кәлтіріп қойды. Бұның білен, ұндақ адамлә чақырылмыған зияпәт сорыллағы барыдыған, үлпәтлә өзіра олтырышқан сорыллағы тәптатмайлы үсіп кірдіған, ботқыладың несегі арақ ішіп, харылынып, ыңырап ятыдыған боп қалады. Қысқысы, дәвір үксіліватқан, қысади рықабет күшіп, кішілінің мадди вән мәневи жәдік тәләп ихтияжы юқырлаватқан, Әмді сағламлық вә ұзын өмір көріш еліді үздіні ватқан мұшындақ шарайытта, жағандың бейхәвәр халда еңілі атчық арақны өзігі үлпәт қылып, сорын ұлтырышлада қырлық стикаллағы лықлап арақ құйып, қолдың қолғы қош кәтті қылып ішіп, өз жисманиетіні вәйран қылып атқан, мәневи жәтті зәйіптіші ватқан, қысади жәттін түшкілліші ватқан, мал дүниялардың, өй бисаплардың, әтта құтын баллардың айрылып, намаратлыққа, хару зарлыққа дучар болып, хану вәйран болып атқан ашы адамләнің қысметлерігі немі дегіліп. Намаратлықтың құтылып, бейішіне арзу қыладығаллаға, тәптеріні өзгәртішіне ойлайдығаллаға әң яқшы чықшы еліп бәрі. О болсымы, байлық әкедікі тонышын еңілап, белім, техники үгініп, вә шу белім, техникіні жаллық ішілдәләйдіған, әқіл, мәңгілік, ешкім татываланмайдыған, әрқандық мақан, әрқандық заманды байлық айландырышқы болыдыған, өлмәс байлық деген көз қарашын тікләш. Пұл тапқанды өзінің тәрбиеленішігі мәбләс селеш. Тұрмыштығы орынсыз шықымладың қол өзіш. Сырап орлыққа қарыш тұрыш. Франсиелік данлық язғычы Балзак, арақның инсаниятның әң әшәтті дүшміні ікерлік тоғырлық тоқталғанда ағаландырып мұндақ деген ікер. Адам үшін ваба қорқынышлық, әмма арақ ұныңдыңмы қорқынышлық? Шындақ, арақ адамны рои жәттін зәйіпләштіріп, жисмани жәттін қырдың шықырдыған, жәмиетки әхлақсызлық ә рәзілікләнің мәнбәсіді. Әтсізін ташқыры арақты беріліш, Ечқандық нәттәмейді. Әксіше, әқылны ажызлаштырып, саламетлікні начарлаштырды. Янчықны құрықтап, вақытсыз өлімге еліп кетеді. Юқырда Нәсірдің Хафиз әпендінің арақ вән намыратлық намлық мақалысын аңлатты. Роз Мұхаммед Тұрды аңлатты. Яқтырып аңғының лағы рәхмәт.